Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – Maple тілінің базалық элементтері. Мақсаты – Maple жүйелік пакетіндегі Maple тілінің базалық элементтерімен танысу. Өзінің жеткілікті дамыған бағдарламалау тілі бар пакет, өз ортасында түрлі қосымшалардан ең көп таралған есептерді бағдарламалауға мүмкіндік береді. Maple тілінің синтаксисі – C, Fortran, Basic және Pascal сияқты белгілі программалау тілдерінің көптеген ерекшеліктерін мұра етеді. Сондықтан осы тілдермен де, программалаумен де белгілі бір дәрежеде таныс пайдаланушыға Maple тілін меңгеру қиын болмайды. Проблемалы бағытталған бағдарламалау тілі бола отырып, Maple тіл әртүрлі қолданбалы салаларда пайда болатын математикалық сипаттағы есептерді шешудің кең дамыған құралдарымен сипатталады. Maple-ның маңызды артықшылығы оның архитектурасының ашықтығы болып табылады. Бұл архитектура қысқа мерзімде ғылымның, білімнің, техниканың және тағы басқа көптеген салаларынан жиналған кең қолданушылардың көмегімен процедуралар мен модульдердің ауқымды жиынтығын құруға мүмкіндік берді. Процедуралар мен модульдердің осы жиынтығы пакет жабдықтарын толықтыра түсті. Пакеттің осындай құралдары интерактивті режимде Maple пакетімен жұмыс істеу кезінде де оның ортасында әртүрлі тапсырмаларды программалау кезінде де кеңінен қолданылады. Олар Maple ортасында әртүрлі тапсырмаларды программалау кезінде сөзсіз қызығушылық тудырады. Бұл программалау процесінің өзін жеңілдетеді және оны ресми тұрғыдан шынайы етіп көрсетеді. Осылайша Maple пакеті көптеген мәселелерді аналитикалық түрде шеше алатын жоғары интеллектуалды калькулятор ғана емес, сонымен қатар пакетті үйренуге әзірлеушілердің өздері де, оның көптеген пайдаланушылары да үлес қосатын оңай үйренілетін жүйе болып табылады. Пакет ортасында екі негізгі режимде жұмыс істеуге болады. Интерактивті және автоматты. Интерактивті режим калькулятормен жұмыс істеуге ұқсас, жоғары интеллектуалды болса да, input параграфта талап етілетін Maple өрнек енгізіледі және одан кейінгі output параграфта оны есептеу нәтижесін аламыз. Осылай әр қадам сайын жұмыс барысында ағымдық құжатты қалыптастыра отырып, пакет ортасында біршама күрделі математикалық есептерді шешуге болады. Мұндай режим үшін пакеттің өзі туралы азғантай ғана білім қажет етіледі. Атап айтқанда, ағымдық құжаттың жалпы құрылымын және өрнектерді кодтау синтаксисін білу. Екінші, қолданылатын қызметтік конструкциялардың синтаксисін білу. Және үшінші, ағымдағы құжатты өңдеу және сақтаудың жалпы ережелері. Maple тілінің синтаксисі базалық элементтерден тұратын тілдің дұрыс конструкциялары композициясының ережелерін қамтитын базалық элементтердің таңдалған жиынтығымен және грамматикамен анықталады. Базалық элементтерді қарастыруды келесі таңбалар қолданылатын тілдің кіріс алфавитінен бастауға болады. Латын алфавитінің бас және кіші әріптері, яғни 52 символ, ондық цифрлар 0-ден 9-ға дейінгі 10 цифр бұл жерде, арнайы символдар, бұндай символдардың саны 32, орыс алфавитінің бас және кіші әріптері, яғни кириллицалар, саны 64. Maple тіл синтаксисі К
кіріс алфавитының символдарын кілттік сөздерден, операторлардан, жолдардан, натурал сандар және пунктуация белгілерінен тұратын лексемаларға біріктіреді. Қарастыратын болсақ, мына кестеде мәпіл тілінің кілттік сөздері және олардың мағыналық мәні келтірілген. Шартты if тіл сөйлемі, if, then, else, или, фай, циклдық конструкциялар сөйлемдері for, from, in, by, to, while, do, от. Тілдің процедуралық өрнектері, өрнектерді оқу және жазу функциялары, жұмысты аяқтау функциялары, яғни don, quit, stop, жиындарға қолданатын операторлар, union, minus, intersect, тілдің логикалық операторлары, and, o, not, модуль бойынша есептеу операторы, mod. Кілттік сөздер белгілі бір семантикалық жүктемені көтеретіндіктен, оларды айнымалы ретінде қолдануға болмайды. Әйтпесе қателе деп хабарланады. Мысалға мына жерде локальден кілттік сөзге айнымалы меншіктейтін болсақ, міне қате деген хабарлама шығып тұр. Мэппл тілінде арнайы мағынасы бар, бір қатар басқа сөздер бар. Мысалы, функциялар мен типтердің идентификаторлары сияқты, бірақ пайдаланушы оларды программаларда белгілі бір контексте қолдана алады. Сонымен қатар, оларды модификациядан қорғау мүлдем басқа механизммен қамтамасыз етіледі. Тіл операторлары үш типке жатады. Екілік, унарлық және нөлдік. Тілмен рұқсат етілген унарлық операторлар келесі кестеде келтірілген. Бұл кестеде унарлық оператор мен ол оператордың мағыналық мәні көрсетіледі. Префикстік плюс, префикстік минус, факториал, тізбектің префикстік операторы, ондық нүкте, метка операторы, префикстік логикалық терістеу операторы, префикстік тұтынушы операторы. Унарлық операторлар және ондық нүкте өте ашық мағына ие, және ерекше түрлендірулерді қажет етпейді. Метка операторына қысқаша тоқталатын болсақ, мэппл тіліндегі белгі ұғымы, яғни метка, дәстүрлі программалау тілдеріне қарағанда айтарлықтай өзгеше. Метканың унарлық операторы мына жерде процент целое түрінде кодталады, және екіншісін неғұрлым көрнекі көрсету мақсатында үлкен өрнектің жалпы көріністерін ұсынуға қызмет етеді. Бұл оператор мэппл тілімен өрнектерді экранға және принтерге ыңғайлы түрде шығару үшін қолданылады. Процент операторы терминдерімен анықталған өрнекті тілде қайтарылғаннан кейін процент целое айнымалысын әдеттегі белгілі бір айнымалы ретінде қолдануға болады. Процент оператор терминдері арқылы өрнектерді сипаттауды пайдалану мүмкіндігі үшін пакеттің интерфейс айнымалы қабықшасының екі нұсқасы қолданылады. Labeling және LabelWrites. Сәйкесінше мұндай сипаттаудың рұқсат қол жетімділігін және таңбаланған ішкі өрнектердің ұзындығын анықтайды. Сонымен қатар, бұл мүмкіндік ағымдағы құжаттың output параграфының барлық форматтар үшін рұқсат етілмейді. Түрдің рұқсат етілген базалық екілік операторлары келесі кестеде келтірілген, яғни бинарлық операторлар. Мұнда операторлар және оның ағыналық мәндері берілген. Қосу, азайту, көбейту, бөлу, дәреже, меншіктеу, модуль элементін таңдау, тізбекті, функциялар композициясы, еселі композициялар, типті анықтау, нейтралды инфикстік, жолдар конкатенациясы, ранжирлеу, кіші, кіші немесе тең, үлкен, үлкен немесе тең,
тең емес, өрнек ажыратқышы, функционалды, модульге алу, жиындарды біріктіру, жиын айырымы, жиындар қиылысы, логикалық және логикалық немесе мағыналық беретін операторлар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.